Сәлем достар. Көз алдыңызға 183 мың шаршы метрлік ішіне 150-ден аса теңіз жануарларының түрлері мекен ететін 58 миллион литр суы бар 5 қабатты аквариумды елестете аласыздар ма? SeaWorld әлемдегі ең үлкен жабық теңіз өмірінің тақырыптық саябағы. Мен де мұнда болдым. Бұл туралы сіздерге толықтай баяндап берейін. SeaWorld Абу-Даби океанариумы 60 жылдық тарихы бар танымал америкалық SeaWorld Parks and Entertainment франшизасының жобасы. Бұл океанариум Абу-Даби қаласының Яс аралында 2023 жылы ашылды. Ол 8 иммерсивті аймақтан, жануарларды қорғау және күтім жасау орталығынан, интерактивті ойын-сауықтан, аттракциондардан, кафе және кәдесый дүкендерінен құралған заманауи тақырыптық саябақ. Саябақты жасаушылар барлығын түбегейлі ойластырған. Жануарларға арналған жарықтандырудың ерекше жүйесі күн мен түннің ауысымын модельдейді. Сонымен қатар жыл мезгілдеріне де бейімделеді. Ал океанариумдағы су құрамы мен температурасы бойынша белгіленген флора мен фауна өкіліне ыңғайлы бола алады. Мұндай табиғи ортаның дәл-ме-дәл имитациясы теңіз тұрғындары үшін ғана емес, сондай-ақ саябақ келушілеріне де атмосфераны толық сезінуге мүмкіндік береді. SeaWorld'тың әсерлі тарихына бірте-бірте ену 8 тақырыптық аймақпен жалғасады. Бірінші аймақ One Ocean, бір тұтас мұхит. Бұл орын саяхаттың басталу нүктесі саналады. Мұнда саябақтағы негізгі бөліктерін сипаттайтын 360 градустағы виртуалды көрініс өткізіледі. Екінші аймақ Абу-Даби Ocean, Парсы шығанағының теңіз әлемімен танысу аймағы. Бұған қоса ұзақ жылдар бойы араб әмірліктері халықтарының ең маңызды кәсібі саналатын жергілікті інжу жинау дәстүрімен таныса аласыздар. Үшінші аймақ Rocky Point. Мұнда теңіз арыстандары, итбалықтар, Азия камшаттары, су құзғындары мен бір қазандар сияқты бір қатар сүтқоректі жануарлар мен құстарға олардың табиғи ортасына сәйкес келетін ерекше жағдай жасалған. Төртінші аймақ Micro-Ocean. Кешеннің бұл бөлігінде микроскопиялық көлемге дейін кішірейіп, кішігірім теңіз жануарларымен жақын танысуға мүмкіндік беретін фантастикалық саяхат жасауға болады. Бесінші аймақ Tropical Ocean. Мұндағы басты кейіпкерлер қатарына ойнақы дельфиндерді, ғажайып итарқалар мен түрлі түсті қанаттыларды, олардың ішінде алқызыл қоқиқаздарды, алып тотықұстарды және ғажап шоттұмсықтарды жатқызуға болады. Сонымен қатар дәл осы жерде манта америкалық төбешікте сырғанауға және қуыршақ театрын тамашалауға мүмкіндік бар. Алтыншы аймақ Арктик. Нағыз арктикалық әлем мен солтүстік мұзды мұхитының өкілдері бейнесі. Мұндағы басты кейіпкер харизмасы және алып көлеммен тамсандыратын маңғаз, сойдақ тістілер. Олардан бөлек бұл аймақта сүйкімді тупиктер мен су камшаттарын, солтүстік ендіктердегі тереңдегі балықтарды да көруге болады. Гиперсфера 360 сфералық виртуалды аттракционы мен ғылыми зерттеу мұзжарғышы кез келгеннің көңілінен шығары сөзсіз. Жетінші аймақ Антарктика. Оңтүстік континентті бейнелейді. Бұл аймақта пингвиннің 6 түрі ұсынылған. Олар корольдік, папуалық, айдарлы, антарктикалық, алтын шашты және адели пингвиндері. Бұл жаратылыс иелері кез келген адамның жүрегін елжіретіп, осында ұзақ уақыт тоқтауына себеп болады. Және соңғы 8-ші аймақ Endless Ocean. Мұнда қорқынышты акулалар, кербез итарқалар мен көп түрлі топтасқан балықтар сияқты 68 мың теңіз мекендеушілерін көруге болады. Әсіресе ғаламат 20 метрлік шолу панелі, көп санды туннельдер мен ірі шатқалдар ерекше әсер береді. Біздің жолымыз болды. Біз ғажайып океанариумның алғашқы қонақтар қатарында болдық. SeaWorld Абу-Даби балаларға тек теңіз жануарлармен танысу мүмкіндігін сыйлап қана қоймай, олармен жақын танысуға жол ашатын отбасылық демалыстың бірегей орны. Мұндай саяхат ұзақ мерзімді ерекше әсер қалдыратын сөзсіз. Гиннес рекордтар кітабына енген әлемдегі ең үлкен океанариум әсерлі демалысыңыздың міндетті бағыты. Абу-Дабиге сіздер де келіңіздер.